Баршаңызға сәлем, менің атым Диана, менің каналыма қош келдіңіздер. Каналымда күнделікті жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпа. Бүгін өте дәмді тауық етінен жасалған пирог пісіретін боламыз. Осы рецептпен пісіріп көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ал бастайық, бізге ең алдымен 1 чай қасық дрожж, оның үстіне 1 чай қасық қант қосамыз. Оның үстіне жылы 100 мл су құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді оның үстіне 100 грамм ұн қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Іртіктердің барлығы кету қажет. Оның үстіне жылы 200 мл сүт қосамыз. Барлығын араластырамыз. Оның үстіне ерітілген 80 грамм сұйық май қосамыз. Барлығын араластырамыз. Үстіне 80 грамм қаймақ қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді біртіндеп ұнды қоса бастаймыз. Бізге ұн 500-600 граммдай қажет болады. Қолмен барлығын илейміз. Егер қамырымыз қолға жабыспаса, қамырымыз дайын болды деген сөз. Бетін жауып, 20-30 минутқа қойып қоямыз қамырымызды. Уақыт өткеннен кейін қамырымыз кішкене көтерілу қажет. Қамырымызды екі бөлікке бөлеміз, бірін кішірек, екіншісін үлкенірек қылып. Үлкенірек қамырымызды әдемілеп домалақ қылып жаямыз. Екі қамырымызды да кесек-кесек жайып аламыз. Енді жайылып қойған бірінші қамырымызды арнайы формаға саламыз. Оның үстіне мен салма салдым. Салмасы менде тауық еті, картошка және де пияз. Оның бетіне екінші жайған қамырымызды жауып, шеттерін бекітіп шығамыз. Бекітіп болғаннан кейін бетіне жұмыртқаны жағып шығамыз. Ортасын пышақпен тесік қылып тесеміз. Пирогтың бетіне күнжіт себіп шықтым. Пирогымызды 200 градуста қызып тұрған духовкаға беті қызарғанша пісіріп аламыз. Аз болсын!